Ұзынкөл ауданына қарасты Обаған ауылының балалары енді ағылшын тілін еркін әрі жетік меңгеретін болады. Өйткені мемлекеттік бағдарламаның арқасында жас мамандар дипломмен ауылға ұранын ұстанып, шалғай елді мекендерге жұмысқа орналасуда. Сол сияқты ауылда өзге де әлеуметтік мәселелер оң шешіліп, халықтың тұрмысы түзеліп келеді. Жұлдыз Кенжебай Қостанай мемлекеттік педагогикалық институтында ағылшын тілі пәні мұғалімі мамандығын бітірген. Оқуын аяқтаған жас түлекке ұстаздары жол сілтеген. Таныс емес Шалғай ауылға баруды кезінде уайымдаған жас маман бүгінде еш өкінбейтінін айтады. Қазіргі таңда ол Обаған жалпы білім беретін мектебінде мұғалім. Кірдім. Жалпы осы ауылға осы менің бірінші жылым 6 ай болды жасап жатқаным оқу жылы басталғалы бері. Ауылға келу басында әрине қорқынышты болды, қорқыныш болды менде. Одан кейін келгеннен кейін ауыл тұрғындарының, яғни осы өзімнің ұжымымның мені жылы қарсы алуына жақсы. Ауылдық жерде жұмыс істеу ол өте оңай. Сабақ барысында ағылшыннан көбіне ән ретінде кейбір кластарға басқа да сөз жұмбақ или сөзді жаттау сияқты тәсілдермен ағылшынды үйретемін. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында ауыл тұрғындарының тұрмыс сапасы да жақсаруда. Мәселен, жайлы өмір сүру үшін жаңа жол салынып, байланыс желісі толығымен орнатылған. Өркениетке ұмтылған ауылда құны 3 миллион теңге болатын су тарату пункті ашылған. В 2021 году у нас установили связь. Былтыр бірқатар жаңа нысандары бой көтерді. Енді ескілеріне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Мысалы, балаларға арналып ойын алаңы ашылды. Білім ордасы жаңғыртылды. Алдағы уақытта 20 миллион теңгеге балаларға арналған спорттық нысан салу жоспарлануда. Көшелерді қосымша жарықтандыру жұмысын жалғастырамыз. Ауылымыз жылдан жылға көркею үстінде. Ауылда серуендеуге арналған көпшілік демалатын орындар жетерлік. Атқарылған игі істерге жергілікті тұрғындар дән риза. Болашаққа жоспарланған істер осы қарқыннан таймаса екен деген тілек бар Бұқара көкейінде. Ауылда жаңа үйлер салынып жатыр. Ауылды көрген шығарсыз, асфальт бітіп. Сол осында үйге көшіп кеттік. Ішінде су бар. Пеш жақпаймыз, бәрі газ атаплені. 2-3 жыл болған жер енді. Мен өзім бір жыл болды, почти 3 жылдай болып қалды ауыл көтеріліп жатқан. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы Обаған ауылында өз нәтижесін бере бастады. Тұрғындар тарапынан білдірілген ұсыныстарды орындау ауылда жүйелі жолға қойылған. Бұл қордаланған көптеген инфрақұрылымдық мәселелердің оңтайлы шешілуіне тікелей әсер етуде. Айдана Манатқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.